құрматты көрермен, аса сұранысқа ие мәрмәр етті Абердин Ангус сыры. Етті бағыттағы ең танымал шотландиялық тұқым табиғатынан жайылып жүріп, қоң жинауға бейім, өз өнімін тез беретіндігімен ерекшеленеді. Абердин Ангус сыры ең алғаш солтүстік Шотландияда пайда болған. 18-ші ғасырдан бастап, бұл ірі қара тұқымы әлемге таныла бастапты. Өнімін тез беріп, шығыннан пайдасы көп. Ангус сыйрлары Қазақстанға 2010 жылы әкелінген екен. Сол кездері Канада, АҚШ пен Аустралиядан олардың 24 мың басы жеткізіліпті. Бүгінде елімізде Абердин Ангус тұқымын өсіріп, баптау бойынша Ақтөбе шаруалары алдыңғы орында тұр. Биыл мына Абердин Ангус 140 бас жаңағы деген племенной қашарлар алдық. Қазір 18 айлықтарын алар. Бұлардың бір жақтылары бұзаулары жылдам туады бұзауларды. Бір бұзаулардың салмақтары 20-25 килограмм болады. Ал мына қашарлардың өздерінің вестері ертеді деген 600-500 килограммға дейін болады. Бұқалары бір тонна 200 килограммға дейін болады. Иә, асыл тұқымды Абердин Ангус мүйізі өспейтіндігімен ерекшеленеді. Бұл олардың табында жарақат алып қалмау үшін аса қолайлы екен. Шаруалардың айтуынша, етті бағыттағы ірі қара небәрі 24 сағатта бір келі салмақ қосалатын көрінеді. Әрі олар оңай бұзаулайды. Сонымен қатар кез келген табиғат жағдайына бейімді. Әсіресе қысқа төзімді келеді, дейді шаруа. Қыста ангустар ішке кірмейді, сыртта жүреді. Олар аязды шыдайтын мал. Кормление, тамақтарын бәрін сұртта береміз. Қораға кірмейді, ана пайылкілер бар, су подогревпен, там температурасы бар, определенный деген. Бұлардың бір жақсы жері, бұлар өте бала жады. Бір сиыр екі-үш бұзауды емгізе береді. Сосын бұзауларына адам жақындатпайды. Өте мықты жақсы қорғайды. Статистикаға сүйенсек, бүгінде елімізде 100 мың бас ангус сыйры бар. Жас бұқасының орташа бағасы 500 мың теңге шамасында. Айтпақшы, Абердин ангустың ең басты артықшылығы әлемге танымал мәрмәр етінде. Бүгінде одан жасалатын көпшілік сүйсіне жейтін стейктер мейрамханалардан аса сұранысқа ие.